Болжамы нақтылаудың негізгі факторлары. Бірінші, 2017 жыл номиналды жалпы ішкі өнім 52.4 триллион теңге деңгейінде бағаланады. Нақты өсім 4% құрады. Екінші, 2018 жылғы қаңтар-ақпанда экономиканың өсімі 4% құрады. Үшінші, 2018 жылы мұнайдың болжамды бағасы бір барреліне 45 ақш долларынан 55 ақш долларына дейін ұлғайды. Металдардың баға индексі 0.4%-ке ұлғайды. Төртіншіден, ақш долларына қатысты теңгенің есептік бағамы 340 теңге деңгейінде сақталды. 2017 жылғы нақтыланған базаны есепке ала отырып, 2018 жылы номиналды жалпы ішкі өнім 57.2 триллион теңге көлемінде болжанады. Ол тамызда мақұлданған көрсеткіштен 1.3 триллион теңгеге артық. Нақты жалпы ішкі өнімнің өсуі 3.8% деңгейінде күтілуде.